тағдырмен бақталасып, Құдайдың алдында ақталасың. Айта берек, жақталады, айтшы, ненмен мақтанасың. Мен өмірімнің астанасы, қасындағы дос қас болмас. Ұрлап ішкен тамақ ас болмас. Арам ойлы бас бізге бас болмас. Игілермен болсын сен көз қарасын, тасы жолын жүрсін, таза мал табасың. Ат үстінде отсаңыз ақша бассын, іздемесін нағыз бақытты табасың. Арамызда тек құпия қалмасын.